Ассаламу алейкум. Ертең елордамыздың туған күні. Елбасы 20 жыл бұрын осы Астанаға қоныс аударғанда біз Алатауға сыймай бара жатқан жоқпыз, Жетісуді қимай бара жатырмыз деген еді. Көш құтты, бағыт баянды болды. Сол 97-де жаңа Астанаға жүздеген жан жұмыс барысымен көшіп келді. Отбасылысы да болды, осы жақта танысып, табысып, отау құрғандар да болды. Сол жақтағы шағын қаланың аты бүгінде шартарапқа жетіп, Астана алаш баласының арқа тұтар айбынына айналды. Студия қонағы елорданың еңсе көтеріп, есеген шағына куә қаламгер Сәдібек Түгел. Қош келдіңіз. Сәдібек аға, сіз Алматыдан Астанаға ұлы көшпен келгендердің бірісіз. Астананың тұңғыш баспасөз хатшысы болдыңыз. Жалпы қызмет ауыстырғанда жаңа Астанаға деген сенім болды ма? Әлде күмән болды ма? Сұрағыңызға көп рахмет. Менде күмән болған жоқ. Ал жүрек қалауымен болғаннан кейін осы Астанаға құлшыныс болды. Сол құлшыныспен келіп, міне осы күнге дейін сол Астанаға деген үлкен бір жүрекпен жұмыс істеп жатқандығымыз бар. Ал шынында жаңа сіздің сұрағыңызда үлкен күмән жатты. Кейбірде үлкен күмән болды. Осы Астана бола ма, болмай ма деген сияқты. Иә, ол біздің бұқаралық ақпарат құралдарында беттерінде анық жазылған да кездер болды. Ал біз келесі алып соны барынша сол көзқарасты өзгертуге атсалыстық. Алатау баурайынан жылы орындарын суытып келгендер сол жылдардағы қиындықтарды еске алады. Біраз қиындықтар туғаны рас, енді оны айтуымыз керек. Ол қандай қиындықтар? Ол жаңағы Астананың аздаған болса Алматыға қарағанда суықтығы, ауа райының кішкене қолайсыздығы, жаңағы шында енді масаларының болғандығы, одан кейін мына жаңағы әлгі адамдардың жататын жерлері, қонақ үйлерінің аздығы, одан кейін мына тамақтандыру орындарының. Әлгі айтады ғой, көш жүре түзеле өт деп, біздің Астананың сонда кереметтігі, соның барлығы бір жыл, екі жылдың түзінде орнына келді ғой. Алматының деңгейінде болып шыға келді. Адамдары да күзімен қысы да суық Астанадан бір сәтте бәрін тастап Алматыға безіп кеткіңіз келген жоқ па? Ондай менің өз басымда енді болған жоқ. Ал кейбір адамдардан осы жерден қоныс аударып келіп қайтадан кеткен адамдар болды. Төзбей, қиындыққа төзбей. Жаңағыдай жағдайдыға үйренбегендер. Бірақ олар некен саяқ, бір саусақ мысалы. Негізінен алғанда жаңағы елбасының бастамасын қолдап, жүрек қалауымен, патриоттық сезіммен осы Астананы ұлы көшпен бірге осы ұлы жаңағы жобаны жүзеге асыруға атсалысты. Мен өзім оған тікелей куә көрмін. Олардың бәрін алғашқы астаналықтар дейміз. Елбасы айтқан ғой бізбен бір кездескенде, жігіттер сендер жазсаңдар мына менімен бірге отбасына қарамай жай күйлерін тастап міне осында еріп келген азаматтар жасаңдар, Астана мәңгілік тақырып деп. Сол бізге үлкен бір жаңағы тірек бағдар болды. Міне қолыма қалам ұстаған адамдар осы бағытта өзіміз қолымыздан келген шаруамызды атқарып келе жатырмыз. Сол ұлы көшпен келгендердің бастап келегі мына Қасым Жомарт Тоқаев ағаларымыз, Мырзатай Жолдасбек ағаларымыз қонақ үйде тұрған айтады ең алғаш. Сіз ше қайда орналастыңыз? Рас, мен оны өзім оған куәгермін. Алғаш келгендер мына турист қонақ үйде республика Абайдың қиылысының көшесінде бүкіл келген үлкен депутаттарымыз бар, жаңағы белгілі мемлекет қоғам қайраткерлері солар жаңағы сол қонақ үйде тұрып содан еңбек етті. Ал мен келгенде жаңағы азаматтармен бірге біз неде пәтерде тұрдық 8 ай. Содан кейін ғана жанұямызды үй берілгеннен кейін Алматыдан бала шағамен көшіріп алдым. Біздер енді журналистер, қаламгерлер жалпы әрбір сәтті қалт жібермейміз ғой, қойын дәптерге түртіп жібереміз. Сол 97-98 жылдар сіздің есіңізде қандай естеліктермен қалды? Енді ол жаңағы айтам бір керемет кезең еді ғой, романтикалық толық кезең болатын. Өйткені жаңағы ұлы жобаның басталған. Бұл енді жалпы Астананың салуы 20-шы ғасыр мен 21-шы ғасыр тоғысындағы ұлы жоба ғой, ұлы тарихи оқиға. Бүкіл қазақтың басын біріктірген керемет. Соған деген енді ең бірінші мен айтам адамдардың құлшынысы. Осындағы жұмыстың жаңағы құрылыстардың күн түн демей жұмыс істеуі, жан жақтан келіп жатқан жаңағы кісілердің бәрінің таңданысы мына Астананы салуға деген. Алдындағы болған күмәнді сол біздің жаңа жанқиярлық еңбегімен алғашқы астаналықтар елбасының жаңа бастамасына сенген, соған ерген, мына өз бойында ұлттық қазақстандық патриоты бар адамдар осыған бел шешіп кіріп кетті. Соның арқасында Астана, мен айтайын, бірінші күн санап өзгеріп отырды ғой, білмей қалдық.
міне бүгін бір жаңа көше салынады, келесі күні тағы да бір жаңа ғимарат пайда болады. Біз оны ашып, міне үлгере алмай жатамыз. Енді өзіңіз ойласаң, күніне біз 5 баспасөз мәслихатын, бірнеше брифингтер өткізетін күндеріміз болған. Сонда жаңадан құрылыстардың сонда қарқыны ең бірінші айтамын деген. Одан кейін азаматтардың, адамдардың осы жұмысқа деген, жаңа астанаға деген керемет жаңа құлшыныстарын айтуға болады. Жоғарыда сіз біраз қиындықтарды айттыңыз. Елорда, елбасы бұл қиындықтарды қалай еңсерді? Ал енді бұл жерде барды бар, дұрысты дұрыс, жақсыны жақсы деп айтатын болсақ, бұл қаланың авторы біздің елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Сәулетшісі. Өзі сәулетшісі, өзі архитекторы. Ол кісі өзі таңдап, өзі іргетасын қалып, негізін салып отыр. Шын мәнінде, жаңа сіз өте жақсы айтып кеттіңіз, бүкіл қазақтың, біздің халқымыздың, еліміздің абыройын асқақтатқан керемет ұлы жоба. Бұл өте кемеңгерлікпен келген дүние. Мен оны өзім жан танымен, бүкіл жүрегіммен қолдап, сондықтан осы өмірімді осы Астанаға арнап келе жатқанымда сондықтан деп есептеймін. Шын мәнінде бұл бір қалғанда қазақтың бақыты. Астанасына қарап елін таниды. Әрине. Иә, азаматына қарап жұртын сыйлайды. Міне біз бүгін Астанамен біз мақтан аламыз әлемге. Астанаға арқылы Қазақстанымыз өсіп өркендеп келеді. Еліміздің жүрегі Астана қаласы күн санап өсіп өркендеп келе жатыр. Бұл нағыз ерлік, өте үлкен жұмыс. Сондықтан елбасыға да, елбасын қолдаған жаңағы алғашқы астаналықтарға да, атсалысқан барлық азаматтарға да, жалпы қазақстандықтарға мен шын жүрегімнен ризашылығымды білдіріп рахметімді айтамын. Сәдібек аға, баспасөз хатшысының жұмысы оңай емес. Ол кезде, ол жылдары шетелдік делегация көп келетін. Қанша дегенмен жаңа астананы көрмекке, білмекке, таныспаққа келген кезде олар қандай ойда, қандай әсермен қайтатын? Сондықтан біз ондай көзқарас болды. Алғаш кезінде 98 жылдың басында мысалы бұқаралық ақпарат, кейбір бұқаралық ақпарат құралдарының тарапынан әсіресе мысалы мәскеулік, тағы да шетелдік. Сондықтан біз ұсыныс жасап, ол ұсынысымызды жаңа сол кездегі Астана қаласының әкімі Әділбек Рысқұлы Жақсыбекке жеткіздік. Осы бүкіл журналистердің басын қосып осында үлкен солардың келуін ұйымдастырсақ, содан кейін солардың қатысуымен бір журналистік ұйым ашсақ, мәлімет ақпарат бір жерден шығып отырса деген. Сол қолдау тауып 1998 жылдың 3 сәуірі күні бүкіл атышулы дейді ғой әлгі, үлкен белді ақпарат бірлестіктері Қазақстан Астанаға келді. Олардың ішінде жаңағы Associated Press, France Press, жаңағы басқа да көптеген 60 шақты. Солар келіп өздері көздерімен көріп, қолдарымен ұстап, жаңағы бірінші Астана қаласы әкімі Әділбек Рыскелдіұлының жаңа баяндамасын тыңдап, бүкіл қаланы аралағаннан кейін мына жердегі көзқарас күрт өзгерді, Мейіржан. Алғашқы деген сияқты әлгі сенбеушілік, бір көңілді нелер болды, ойлар болды, осы бола ма, болмай ма деп. Содан келгенде ананы көргеннен кейін, Астанаға деген мынандай жұмыс жүріп жатқаннан кейін, барлығы өзгеріп сала берді ғой. Менде ол мәліметтер қазір менің архивімде жатыр. Сонда мәскеуліктер болсын, шетелдіктер болсын келген. Бұл өте шын алынған екен. Бұл керемет Астана болады. Болашағы өте зор деп бәрі жарыса жазды. Оның ішінде жаңа Рейтер агенстволар, басқа да агенстволар, Франс Престер өте қатты жақсы жағынан жазды. Сіз қаламгерліктен бөлек жаңа Астананың тарихын жасауға атсалыстыңыз. Мысалы, Астана қаһармандары деген жинақ шығарғаныңыз есте. Ол жинақтың мақсаты қандай еді? Ол жинаққа кімдер енді? Ол мақсаты бағана жоғарыда айтып кеттім ғой. Елбасы айтты, Астана жігіттер, бұл мәңгілік тақырып. Сол осы Астананы салуға келген азаматтар жаңа жай күйге қарамай, осыған келген азаматтарды патриоттық сезіммен, шын ниеттермен келген, соларды жазындар, соларды көрсетіндер деген сондай әңгіме болды ғой. Міне менің мақсатым сол ерекше еңбек сіңірген. Астананың бүгінгі мынау әшін өзіне өзі келіп тұра қалған жоқ қой. Бұнда жаңағы ондаған, жүздеген, мыңдаған адамдардың жанқиярлық еңбегі жатыр. Күндіз түн жұмыс деген. Оның ішінде жаңа құрылысшыларымыз бар. Оның ішінде жаңағы мұғалімдеріміз бар. Тәртіп сақшылары бар. Оның ішінде жаңағы біздің мемлекеттік қызметкерлер бар. Журналистер бар. Міне солардың еңбегін көрсету мақсатында біз арнайы анкетирование жүргіздік. Сөйтіп біз 700-ге таяу адамдардың анкетасын жинадық.
олар алғашқы астанаттар. Алғашқы астанаттар алғашқы күннен бастап осында келіп, еңбек етіп, күндісінде жаңағы Астанаға еңбек сіңірген адамдар. Міне сол мақсат жақсының жақсын айт, нұрттасын деп көрсеттік. Енді орай келгенде айта кетсем, соның бірінші кітабы жарыққа шықты. Оған елбасыдан бастап 186 адам анкетасы жарияланды. Олар жаңағы Владимир Васильевич, жаңағы Галимов Фарид Кабрахманович, Макиевский, Жақсыбеков, тағы да жүздеген адамдар. Ендігі бір мүмкіндік болса айтатын сізден айтып, егер Астана қолдас, Астана қаласының әкімі Исекешев, Әсет Өрентайыш қолдап жіберетін болса, сол кітаптың Астанаға арнаған алғашқы кластар. Екінші, үшінші кітап жазылып дайын тұр. Ондағы жаңағы қалған азаматтардың анкетасы мен тағы да осы Астана қаһармандары кітабын жарыққа шығаруға болады. Мен жалпы Астанаға арнаған 6 кітап жаздым. Бүгінгі таңда сол тақырып, енді ол өзім тақырым болғандықтан, маған осы Астананың әрбір тасыстық. Мержан, сіз бен біз отырған жерде, бұрын бұл жерде саяжай болған. Бір тарихты айта кетсем, 98 жылдың журналистика күнін осы жерде Бойко Владимир Иванович деген болған. Біз сол Астана қаласының пресс-службында бірге істедік, қасым бірге, коллегам менің, әріптесім. Сол кісі үйіне марқұм жатқан жер торқаушын. Баймбет Дүкеш Әлиұлы деген атақты журналист сол кісі болды. Гундіров Владимир Романович бар. Төртеуміз отырып журналистика күнін сол жерде атап отырып, Ал онда міне қазір қазмедиа. Журналистердің ордасы дейсіз. Журналистердің ордасы тұр. Міне ол осының бәрі сай. Кім сенді оған? Ешкім сенбеген. Ал бүгін қазақтың кең жазира даласы Сарақаның төрінде ертегі қала. Керемет шаһар өмірге келді. Сәдуе аға, енді елорда жайында естеліктерден бас тақырыпқа өтейік. Сіздің ұлттық спорт түрлеріне үлкен мән беретініңіз білеміз. Әсіресе ат спортіне, ат спортына аңсарыңыз ауып тұрады. Жалпы айтыңызшы, қазақта қазанат қалды ма? Қазанат бар ма? Құдайға шүкір, қазанат бар. Жігітте де жігіт бар, азаматы бір бөлек, жылқыда да жылқы бар, қазанаты бір бөлек дейді. Егер біз қазанатымыз болмаса, Мейіржан, мынау Алтайдан Атырауға дейін, Ұлытаудан Алатауға дейін созылып жатқан алып даланы мына үлкен кеңістікті ұстап тұра алмаған бірақ. Сонда әкем марқұм айтушы еді, жігіттер осы кең даланы, ұлы даланы біз қалай қорғадық? Тек қана сен анайсын шоқпарды қолына ұстап жай қорға деген болмайды. Олар аттардың, аттар болғанда мәстіктер емес, нағыз қазанаттардың деген сияқты. Қазанат деген сөз жауынгер жылқысы деген сөз. Мына бұрынғы түрік несінен аударған кезде кон рыцар дейді, баяғы жауынгер, асыл тұқымды қазанаттар. Міне оның несі тұқымдар, бүгінгі адай жылқылары, бүгінгі мына қостанай жылқыларында толап жатыр. Міне біздің ендігі мақсатымыз соны түлетіп қайтадан мына жария ету керек. Әлемде жылқының 200-ден артық тұқымы бар, соның ішінде 10 элита деп аталады, 10-ы. Соның мен айтам, осының 200-дің ең басында біздің қазанатта тұруымыз керек. Неге жылқының отаны біздің ұлы дала, қазақтың жері. Міне мысалы Ботай қорымы, ана Зайберт Виктор Федорович ашып отырған солтүстік Қазақстан облысындағы, или болмаса ана Берелдегі Зейнолла Самашев. Оның бәрі тарихи алып келген кезде қазақтың жері жылқының отаны саналады. Сондықтан біз бірінші қазанат алда тұру керек. Бір минуттай уақытымыз қалған екен. Сәдуе аға, дүние мүлкіңізді ломбардқа салып, мына ұлы даланың атақты тұлпары құлагерге ескерткіш тұрғызғаныңызды білеміз. Бұл идея қайдан туды? Бұл енді азаматтық намыстан туды. Ол неге 1996 жылдың 6-сынан 7-сіне қараған ақпанның 6-сынан 7-сіне қараған түні белгісіз біреулер келіп, жаңағы құлагердің ескерткішін Ерейментау ауданының мына Павловка деген селосында бір дөңесте тұрған 2,5 метрлік биігі бар. Оны кезінде Ример Андрей Андреевич деген кісі, ұлты неміс болғанмен жаны қазақ, соғыс саламады. Соны жаңағы баз біреулер келіп ұрлап кетті. Енді ұстап алмағаннан кейін оны біз кім деп айта алмаймыз. Екі рет іс қозғалған, бірақ табылмады. Сол біздің жүрегімізде жатты ғой. Жыл сайын кездескенде құлагердің, енді құлагер туралы айтамыз. Аламан десек, бәйге десек, Мейіржан, құлагерден атап өте алмайсың ақан серіде. Ал сөйткенде құлагердің ескерткіші қайда? Ылғи алдымыздан шығады. Сондықтан нар тәуекел деп сол 2008 жылы бастап кеттік. Содан кейін біз бір нәрсені ескермеппін. 2009 жылы жаңағы әлемдік қаржы дағдарысына тап келдік те. Жаңағы бізге үйіп төгіп берген, уәдесін берген енді жаңағы бауырларымыз бар ғой, қалталы бизнесмендер дейді қазіргі кезде. Солар әлгі жерде мына суы тартылған өзендегі балық сияқты тұрды да қалды ғой. Сол кезде не істеу керек? Біз бастап қойғанбыз.
егер сондан тоқтыратын болса, оны құлагерес кеш бүгін таңда тұрмартын еді. Тұрар ма, тұрма, білмеймін. Сол кезде нартау көрігі бастықта жаңа өзіміздің үйімізді, немізді айдап жүрген көлігімізді салып, ломбардтан ақша алып, соның негізінде міне қазір ескерткіш тұр. Бәрекелді Сәдібек аға, әңгімеміз таусылмас. Әлде сізбен талай сұхбаттасамыз деп ойлаймыз. Студиямызға келгеніңізге рахмет айтамыз. Астана күні құтты болсын. Құтты болсын. Рахмет. Қадірлі көрермен, бүгін бізде бас тақырыпта мейман болған Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Астана қаласының тұңғыш баспасөз хатшысы Сәдібек Түгел болатын. Зейіндеріңізге рахмет. Сау болыңыздар.